Арнур енді кішкентай кезінен өте сабырлы, ұл, салмақты болып өсіп келе жатыр. Енді мына музыкаға берген себебіміз, біздің отбасымызда әпкеміз де музыкант, қазір Астанада жұмыс істеп жүр, жездеміз де музыкант. Бізде семьямызда осындай жағдай болды. Біз мына Алматыдан Тұзды Бастау деген ауылына көштік. Сол кезде қаладағы үйде сол әпкемнің бұрыннан қалған фортепианосы тұрған болатын. Сосын мен сол үйде тұрған фортепиананы осы ауылдағы үйге алып келіп қояйыншы деп сөйтіп бір шешім қабылдаған болатын. Сөйтіп оны алып келген кезде Арнур сол инструментті көріп, бірден сол инструментке жабысып өзі сондай бір өзінің түгел уақытын сол инструментпен шұғылданып кетті. Сөйтіп өзім ішімнен ойладым да, мүмкін бұл осыдан бір нәрсе шығатын шығар деп, сол музыка мектебіне бергеніміз осындай оқиға болып та берген себебіміз. Бір күні бір жасы 5-те ма, 6-да ма, қазір есімде жоқ, бірақ жиеніммен бірге екеуі автобусқа кетіп қапты. Енді мен үйде бала көп болғаннан кейін бір балаға қарайсын, екінші балаға қарайсын, барлығына қарауға мүмкіндік болмайды ғой. Өздері жер үй болғасын, далаға шығып кетеді, ойнап кетеді. Сөйтіп Арнурды берде іздейміз, арда іздейміз, бір сағат болды жоқ, екі сағат болды жоқ. Көршінің үйінде жүрген шығар деп ойлап қоямыз. Сөйтіп екі сағат жоқ, үш сағат жоқ, күн батайын деп жатыр. Сөйтіп енді іздемейміз ба? Іздеп жүрген кезімізде біреу қоңырау шалады. Сөйтіп сіздің балаңыз автобусқа мініп кетіп қалыпты дейді. Ойбай, қорқып, сонымен жиені екеуі сөйтсе автобусқа отырып, біз мороженое жейміз деп аялдамаға барып автобусқа отырып кетіп қалыпты. Атақты орыс композиторы Петр Ильич Чайковскийдің мынандай шығармасы бар. Ағаштан жасалған кішкентай солдаттардың шеруі деп аталады. Міне біздің келесі орындаушымыздың ең сүйікті шығармасы осы екен. Және бұл орындаушы өте ізденімпаз жас. Ол картопты ұнатады. Картоп қалай бір жарады, қалай өсіп өнеді, ол үшін осының бәрі қызық. Ол өте талантты музыкант. Болашақ пианист. Сонымен Біржанов Арнурдың өнерін тамашалайық. Қымбатты ата-аналар, балалар, Viva Classica хабарының бүгінгі саны аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Аман сау, жүздескенше.